Мен Халил Гүлзира, Қазақстан Республикасының азаматымын. Арыз жазу себебім Қытай Халық Республикасы, Синжан Іле Қазақ Автономиялы облысы, Мұңғылбүре ауданы, Ақдан ауылында тұратын әпкем Гүлжарған Қаленқызының бір отбасында үш бірдей баласы Қытайдың қоныс лагері атты түрмесінде қамалып, ұзақ жылға сотталған. Үлкен ұлы Нұржақып Әуелбекұлы 1978 жылы 6 айдың 28 күні туылған. Мұңғылбүре ауданы Ақдан ауылының тұрғыны, ұлты қазақ, азаматтық нөмірі 65 41 26 19 78 06 28 10 12. 2017 жылы 7 айда саяси лагер атты түрмеге қамалып 25 жылға сотталған. Бар кінәсі заңды медреседе оқып, үкіметтің ұсынысымен аудандық мешіттің имамы болған. Сондай ақ Қазақстанға 3-4 рет келіп кеткендігі үшін қылмыскер болған. Нұржақыптың жұбайы келіні Бәтима Бегінұрқызы 1989 жылы 1 айдың 10 күні туылған. Мұңғылбүре ауданы Ақдала ауылының тұрғыны, ұлты қазақ, азаматтық нөмірі 65 41 26 19 89 01 10 10 29. 2018 жылы 2 айда саяси лагер атты түрмеге қамалып 18 жылға сотталған. Бар кінәсі молданың әйелі намаз оқыған, сондай ақ Қазақстанға 2 рет келіп кеткендігі үшін кінәлі деп танылған. Кіші ұлы Нұрбақыт Әуелбекұлы 1985 жылы 3 айдың 10 күні туылған. Мұңғылбүре ауданы Ақдала ауылының тұрғыны, ұлты қазақ, азаматтық нөмірі 65 41 26 19 85 03 10 10 31. 2018 жылы 2 айда саяси лагер атты түрмеге қамалып 18 жылға сотталған. Бар кінәсі ағасынан діни сауат алып, Қонақай ауылында заңды имам болған, сондай ақ Қазақстанға 2 рет келіп кеткендігі үшін заңсыз сотталған. Мен Халил Гүлзира, Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев мырзадан, дүниежүзілік адамдық құқық қорғау ұйымдарынан, Еуропарламентінен, ақш президенті Дональд Трамп мырзадан көмек сұраймын. Қытайдың адамдық құқықты ерекше бұзған заңсыздықтарына келіспеймін. Бір үйде үш боздақтың ұзақ жылға сотталуының кесірінен әке шешесі Әуелбек Әлімжанұлы, шешесі Күлжарван Қаленқызы екеуі де жүрек талмасына, жоғары қан басым ауруына ұшыраған. Нұржақып Әуелбекұлының кәмелетке толмаған екі баласы бар. Сіздердің осы ерекше жағдайға араша түсіп көмектесулеріңізді сұраймын. 2020 жылы 5 айдың 10 күні.